Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін біздер мини пицца дайындайтын боламыз. Ең дәмді рецепттерді жіберіп алмас үшін менің каналыма жазылып кетіңіз. Ең алдымен жылы сүтті, жылы суды, қантымызды, ашытқымызды салып араластырып аламыз. Кейін тұзды, сұйық майымызды құйып араластырып аламыз. Кейін сетіден өткен ұнды салып, қамырымызды илейтін боламыз. Мінекей біздің дайын қамырымыз. Қамырды бетін жауып, жылы жерге көтерілгенше қалдыратын боламыз. Қамырымызды кішкене бөлшектерге бөліп, дайындап аламыз. Дайын дөңгелек шариктарымызды формаға салатын боламыз. Қамырымыздың бетін жауып 30 минутқа қалдыратын боламыз. Кезекте начинкасын дайындаймыз. Ол үшін туралған колбасаны, тұздалған қиярды, сәбізді, майонезбен және де кетчуппен араластыратын боламыз. Біздің начинкамыз дайын. Көтерілген қамырларымыздың ортасын шұңғыл жасаймыз. Кейін жұмыртқаның сары уысын алып, жағып шығатын боламыз. Ендігі кезекте салмамызды саламыз. Қызып тұрған пеште 20 минут пісіріп алатын боламыз. 20 минуттан соң пештен алып, үкіштен өткізілген сырымызды бетіне салып, тағы да 10 минут салып алатын боламыз. Көңіл бөліп қарағандарыңызға көптен көп рахмет. Астарыңыз дәмді болсын. Міндетті түрде дайындап көріңіздер.